470 мың сұрап отыр екен. Ақ бас сиыр бар. Boğaz mı? Yok, baylağın. 400 sar buha, 1 milyon sıra water. Kanday para da bu? Simental. Simental. 1 milyon sıra water. Simental, simental. Kelimde jirgin. 8 708 204 43 39 хабарласыңдар. Саудасы бар. Хабарласыңдар Байзак. Байзакке. 400 мыңдан сиырлар. 5 бас. Бес алып туған сиырлар 400 мыңнан 5 бас. Қайсы деме 5-ге бір жайдан тебе 5-ге бір жайдан деп. 220 мың тона. Бұлар қаншадан бағалар? 250, 270 екеуі ғой. Үшеуі ма? 270 мыңнан. Алар қанша айлықтар? Айлықтары ғой. Бірге толмаған. Бірге ен толатындар. 5 бас қанша дедіңіз? 320? 320-дан 1,5 жасарлар. 320 мыңнан екен бұқалар. 7 айта беріңіз. 707 508 12.80 12.80 хабарласыңыздар. Саудалары бар ғой, аға. Саудалары бар, хабарласыңыздар. Бағалар қанша отыр екен? 13 бас. 350 мыңнан. Мына басына дейін ғой. А, қызылдан бастап, 13 бас екен. 350 мыңнан. 350 мыңнан екен. 13 бас. Қанша жасарлар? 1,5 жасарлар. Саудасы бар. 1,5 жасарлар. Саудалары бар. Қанша болды реально? 8 776 776 695 695 55 55 52 52 хабарласыңыздар. Саудалар бар ма ағамыз? Саудалары бар, хабарласыңыздар. 350 мыңнан сұрап жатыр. 1,5 жасар бұқалар. Саудан берекесін берсін бұрын. 2 жасарлар 600 мыңнан сұрап жатыр. Ақтан бері қарай 7 бас 400 мыңнан 450 мыңнан екеуі. Неше туғандар екен бұрадан? 2-3 туған ба? 2-3 туған сиырлар. Жеті 71 420 47-88 хабарласыңыздар. Саудалар бар ғой. Саудалары бар. Хабарласыңыздар. Ровныйда тұр мал. Ровныйдың малы. Нешінші бұзау? 380 сұрап жатыр.
310 мен 250. 320, 310, 250 дейсің ба? 4200. 4 бас 250 мың деген. Неше жасарлар? 1 жасқа жетпеген балалар. Балтарашқа 1.5 жасарлар. Ақ бастар ма? Кемі бар саудалары бар екен. Аларда сенен Kaça bağlar? 200 Dal? 190? 180 mi? Arka 2 uşa? 160 mi? O kaç aylıklar bağırın? Sihir mi? Kaç sihir? Sihir 280 mi? Zeyli mi sıra vardır? Neşe tuğan ağa? İkinci bana. İkinci. İkinci buzağı eken. Zeyli mi sıra vardır? İndiyadan alıp gel. Ake gel seyir. İndiyi sıra. İndiyadan. Zeyli. Buzağı mı? Kaçın mı? Keke. Boğaz eken. Dalarınız kaç evi var? 400. 400. Buzağı erkek abi? Erkek. Erkek buzağının 400 mi? Neşinci buzağı bağırın? 4'nce? Evet. 4'nce. Süt kança bir ettin? 8 litre. 8 litre süt var egen. Sağdan beri kesin besin bağırın. Kança egen köke? 300'den saudası var egen. Aç ver batsın da. Buzağı mıyım ba? 300 mi? Neşinci buzağı? Kançasınçı buzağı eken? 2. buzağı eken? 300 mi? Saudası var. Neşinci buzağı buradan? 2. 2. buzağı eken. Erkek buzağı mı? 500 mi? Oğlum neşinci buzağı? 4. buzağı eken. Erkek buzağı mı? Kızılçı. Kaça otur eken sihir buzağı mı? 450. 450. Neşinci buzağı? 2. 2. buzağı. Süt kança beretken ağamız? 12 litre ne? Kadağa çıksa ondan da jaksı beret. 12 litre. Kajakke? Kayağılke? Sargemer. Sargemer. Sargemerke. Buzağı men 700. Erkek buzağı men. Neşinci buzağı? Üçüncü buzağı egen. Kança litre süt beretken? 10 litre süt var egen. 700 mi? Zeylu, cijirma bolsa bir etki. Kaç ay? Üç aylık. Üç aylık. Üç aylık egen. Zeylu mu sıra batır, cijirma bolsa birim değil. Cihet yüz kırıcı yata? 434. 45-13. 45-13. Havarlasınızlar. Yerkin degen bağırımızda havarlasınızlar. 20 mı olsa verin deyin. 3 aylık kuzu. Kutal kuzu. Kaycak ke bağırım? Kaycak ke? Abay. Abay ke. Havarlasınızlar. 100 mından gelip dur o. 100 mından. Kaç aylıklar? 4-5 aylık kuzu var. 4-5 aylık kuzu var. 100 mından olsa verin deyin.
280. 280 mı? Bir jasqa tolğan ba? Tolğan ba jasqa? Bir jasar. Bir jasar. Kaç eken buzağı men aka? 350. 5-ci buzağı eken. 5-ci buzağı. 5-ci buzağı eken deyim da. 1-ci. 1-ci buzağı. Kas. Her yer var eken. Simetal. 600 mıdan sıravata sirva. 350 de. 350 mıdan. Neşe tuğandar bu? 1-2 tuğan. Kança bas ağa? 10 bas egen. 350 mıdan. Екіш туған сиырлар. Сегіз үш еті. 141. 147. 47. 42. 42. Хабарласыңыздар. Саудалар бар бұл ағасы. Саудалар бар. Хабарласыңыздар. Bağlar kaç olur bunlar abi? 250. Kaçsa 250. La 250. La şey. 300. Yeşe tuğandar ağa? La 2 tuğan, la 3 tuğan. 3 tuğan. 2 tuğan egen. Kazanızın. 620 min. 2 jasar buqa. Baylangan ağa? Kança baylangan ağa? 2 ay mı? 2 ay baylangan egen. Басқа? 15 бас қаншадан бастыңыз? 265 мың кемі бар. 265 мың. 15 бас бар екен. Ал сиырдың бер шетіне. 15 бас. Бұқалар. Қанша жасар бар бұлар? 14 бас, 15 бас. Жастары? Полтора жас. Бір жарым жасарлар. Бір жарым жасар бұқалар. 14-15 бас бар екен. Бурный итке. Айтай беріңіз. 708. 708. 675. 675. 23. 23. 10. 23. 10. Хабарласыңыздар. Саудалар бар ғой. Саудасы. Саудасы бар. Жекабай деген бауырымызға хабарласыңыздар. Саудалар бар екен. 15 бас. Бұха. Бурный. Саудан берекесін десін. Жүз алпыс мыңнан сегіз айлық бұзаулар. Қа бұзаулар. Ассалаумалейкум. Қанша екен бауырым? Жүз алпыс деп тұр. Жүз алпыс. Кем бұл? Бұқалар ғой? Бұқа бұқалар. Жүз алпыс мыңнан. Қанша айлықтар? 5-6 айлықтар. 5-6 айлықтар. Қай жақты ке, бұрат? Ақтөбе жақты. Ақтөбе. 707. 500. 589. 589. 1856. 1856. Хабарласыңыздар. Саудалар бар ғой, бар. Саудалар бар, хабарласыңыздар. 160 мың сұрап отыр. Қанша екен, бұрат? 190. Қанша айлық? 190 сұрап отыр. 300-ден. Қанша бас? 2 бас па? 300 мыңнан 2 бас. Қанша жасарлар бұл?
2 кетет ғой, 1 жан. 1 жаннан асқа не? 1 жаннан 2 кетет. 350 мың. Бұқау е? Бұзау. Еркек бұзау. Нешінші бұзау екен аға? 4-ші. 4-ші бұзау. Сүт қанша беріп отыр бұл? Тут же зелем он сразу атор бухалар. Каза, тут же зелем он. Бордаха. Ханча байланга дага? Екі ай байланған екен. Қай жақты қағы? Бірлесу еңбек. Бірлесу еңбек. 707? 782. 782? 41-75. 41-75. Хабарласыңыздар. Орда қабыға. 450 мұн. 8 бас? 6 бас? 6 бас бар екен сиыр. Бір туғандар дейді. 300 мұн сұрау адыр. Сауылатын ба? Сауылатын сиыр. Қанша литр сүті бар екен? Қанша литр сүті бар? Қанша? 5 литр. 5 литр сүті бар екен. Уаз. 707? 535. 71? 99. Хабарласыңыздар. Уаз. Уаз сиыр. 5 литр сүті бар екен қазір. Қай жақтыке? Аман келді. Аман келді. Хабарласыңыздар. Қанчадан бұқалар? Қанча бас? Екеуі? Екі бас. 450 мұнан екен. Қанча жасар? Бір жастан асқан ауе? Бір жарым жасар ма? Бір жарым жасар бар екен. Қай жақты бұл? Қарасас. Қарасас? Қарасас. Налар 200. 200 мұнан бұқалар. Қанша жасар? Бұлар 8 айлықтар. 8 айлықтар екен. Қанша? 2 бас қой, е? 2 бас. 2 бас. Қай жақты? Абай. Абай. 8 үш еті? 595. 595? 20-04. 20-04. Хабарласыңыздар, саудасы бар. Қанша екен ағап? 135-тен. 135? Қорғаш еркек? 135. Қанша айлықтар аға? Қанша айлықтар? 8 айлықтар екен. 135 мұна. Бағалар қанша екен ағамыз? 130? 130. Қорғаш ма? Қорғаш екен. Қорғаш екен. 130 мұна. Екі жүз алпыс ба? Екі жүз алпыс мұны. Екі жүз алпыс мұны сұрау отыр. 185 ұрғаш ма? Еркек ба? Еркек. 185 мұны. Қанша айлық? Айлық ұрғаш қой екі жасады. 185 мұны. Бұзауымен қанша екен ағамыз? 340 айлады. 340 мұны. Саудасы бар. Нешінші бұзау? 300. Үшінші бұзау екен. Сүт қанша беріп отыр ағамыз? 4-5 литр береді. Жеміне байланды, жемдесіне береді. 4-5 литр сүті бар. Ассалаумалейкум. Қойды. 430 мың. Қанша жасап? Бір жарым жасап. Бір жарым жасап.
550 mı ekan. Qancha yasar aga arjanda qons? 3 yasar mı? 3 yasar ekan. Qanchadan ekan? Assalomu alaykum. 250 so'm. Urg'ash mı? Erkek mi? 3 bas e? 250 mı? Bir jastan asqandır mı? 2 yasar. Ну, енді толады. А, енді тола ма бір жасқа? Екеуі бір жастан асқан екен. Қай жаққа бор? Орны. Қаншадан екен бұрат асау мұлеп? 370. 1,5 жасарлар ғой. Қалтарашқа. 1,5 жасарлар. 5 бас па? 5 бас екен. Bir jarım jasar buqalar. Ekstraktan zira vatır. Qancha bas? 4 bas, 250 zira vatır. A, mınalar qancha ekan? 210 mınan. Qancha aylıqlar bular? Bular mülçöktar, mınalar bir jasar. Bir jasar mı? Bir jasar. Mınalar qancha dedin? Bular mülçök. Mülçök pa? Mülçök. Tolmağan ekan. Tolmağan ekan. Qay jaqqa borum? Aqkol. Aqkol? Jet 147 698 80 72. Xabarlasınızlar. Savdası var mı? Savdaları var. Xabarlasınızlar. 600 mı? Neçinci buzav eken ağa? 3-cü buzav. 3-cü buzav. Süt qança verir? 12-13. 12-13 litr sütü var eken. 877. 717 717 84 84 89 89 Арғысы сізге ме? Арғысы бірінші тума. Ол қанша бағасы? 550 мың. Одан кейін 600. 600 мың екен. Арзанда 550 швед. 550 мың швед. А неше туған анау? Сары шеттегі. 3-ші тума. 3-ші тума екен. Ау ше анау? Бұларда тума. 3-ші тума екен. Сиырлар әдемі. Әдемі сиырлар екен. 700 мыңнан бұқа. Қанчасыздар бауырым? Қанчасыздарлар? 3 жасар. 700 мыңнан сұрап жатыр. 3 жасар. 690 мың 3 жасар бұқа. Байланған ау е? Ангус порода. 3 жасар. 690 мың. Қай жаққа ағамыз? Ойық ауылы. Ойық. 75. 775. 808. 808. 84. 84. 84. 84. Хабарласыңыздар. Саудасы бар ғой аға? Аха. Саудасы бар. Хабарласыңыздар. 200 мыңы. 6 бас е? 200 мыңнан сұрап жатыр. Бір жасқа толғандар ма? Бір жасқа толғандар. Қай жақты келер ағамыз? Ау, Ұланбек. Қанша болды аға? Қанша болды бұқа? 400-ге алдыңыз а? 400 мың. Қанша екен бұзаулар? 160 мың. Қанша айлықтар? 6-7 айлық бұзаулар. 160 мың. Қалар қанша екен? 450 мыңнан саудалары бар екен. Қанша жасарлар екен? Бір жарым жасар асқанда. Бір
жарынан асқандар. Горный еткен ма? Горный. 747. 719. 719. 68. 92. 92. Хабарласыңыздар. Саудасы бар ма? Саудасы бар, хабарласыңыздар. Алпыс мыңнан. Қанша айлықтар? 5-6 айлық. 5-6 айлық. 5-6 айлық. 160 мыңнан жоғары. Саудан берекесі болсын. Қанша екен? Ассалаумағалейкум. 110. Ұрғашы ма? Ұрғашы. Қанша айлық? 7-8 айға кетіп барады екен. Жүйет жүз қырық жеті? 961. 961. 25-99. 25-99, е? 25-99. Хабарласыңыздар. Қай жақ ке? Саргемер. Саргемер. 190. Қанша айлықтар? 89 айлық. 190 мұнан. 7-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 7
Sağdan beri kesmiyorsun mu? Sizler kaç çeken Murat? 350 mi? Uzağı mı ne? Uzağısız mı? 10 litre sütü var eken. Buzağlar kaç çeken ağa? 120? 120 mi? Nurgaş mı? Bir ulaşı bir erkek eken. 120 mi? Otuz. Bukalar abi? Bu çoktar. 130 bin. Kaç aylıktır? 4-5 aylıktır. Cüce 147. 413. 29. 95. Havarlasınızdır. Savdalar var mı? Savdası var. Havarlasınızdır. Buzağlar kaç eken ağa? 70. Urgaş mı? Erkek mi? Galışçı. Galışçı. Kaç aylıktır? Bir hafta mı? 18 gün. 23 gün. 18 gün. 23 gün. Kaçak ki ağa? Taraz ki mi? Taraz mı? Taraz mı? Taraz mı?